Ел жаңалықтарына ораламыз. Дүниеге жаңа келген сәби өлі күйінде көшеден табылды. Маңғыстау облысының Атамекен ауылында көкек ана шаранасын полиэтилен қабына салып тастап кеткен. Үйінің бұрышынан ауылдың 15 жасар тұрғыны тауып, қаптың ішін ашып қараған. Онда қасиетті ораза айында шақалақты жерлеуге өтініш айтып, хат жазылған екен. Бозбала сұмдық оқиғаны дереу құқық қорғаушыларға хабарлайды. Қазір бұл дерек бойынша қылмыстық кодекстің 97-ші бабы бойынша іс қозғалды. Безбүйрек ананы іздеу шаралары басталды. Барлық жерге хабарланды. Осындай күдікті адамдар болған жағдайда ішкі істер бөліміне жедел түрде хабарлау туралы. Басқа осы көршілес ішкі істер бөлімдеріне барлығына жаңа бағыттамалар беріліп, қазір іс-шаралар жүргізілуде.